Қазақстан металлургия зауыттары өздерінің инновациялық технологияларын Мәскеуде өткен Metal Expo 2015 көрмесінде таныстырды. Оған әлемнің үздік деген 32 компаниясы қатысты. Отандық кәсіпорын өнімдерінің бағасы төмен, ал сапасы әлемдік талапқа сай. Сондықтан қазақстандық зауыттардың тың технологиялары шетелдік компаниялардың қызығушылығын тудырды. Олардың арасында индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында ашылған Ақтөбе рельс зауыты да бар. Ақтөбе рельс арқалы зауыты ол ел басының тапсырмасы мен үдемелі индустриялық инновациялық бағдарламасы жүзеге асыру негізінде пайда болған жоба. Бүгінгі таңда біздің өнімімізге деген қызығушылығын Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменистан, Грузия, Армения, Азербайджан секілді елдер өз қызығушылығын танытып отыр.